Ассаламу алейкум, ерінер келеткен, шерін көріктеткен, Жамбыл жұртшылығы эфирде тіл төңірегінде түрлі тақырыпты қаузайтын сөз жебе бағдарламасы. Бүгінгі біздің студиямызға келген қонақтармен ендеше таныс болыңыздар. Мен оң жағымда Тараз қаласы нөмір 12-ші мектеп гимназиясының оқушылары ең белсенді Сымбат, Аружан және Ұлдана есімді аруларымыз келіп отыр. Қошеметтеріңіз болса болады, бір-бірлеріңіз. Ал менің сол жағымда орналасқан топпен таныс болыңыздар. Тараз қаласы нөмір 43-ші орта мектебінің ең белсенді оқушылары Жанерке, Ағырке және Баян есімді аруларымыз. Сіздер де қошемет деп қойсаңыздар болады. Енді сіздерді жалпы бүгінгі біздің хабарымыздың ережелерімен таныстыра өтейін. Төрт кезеңнен тұрады. Алғашқы кезең мақал сөзінің мәйегі. Басын айтамын мақалдың. Жағастырасыздар, түсінікте. Екінші, тақырыптық мақал мәтелі, сіздерге тақырыптық бір қандай да бір тақырып ұсынамыз, сіздер соны тізіп жазамыз. Кім көбірек жазады, сәйкесінше басымдық сол топта болады. Одан кейін үшінші кезең бабалардан қалған сөз деп аталады. Ол жерде би шешендеріміздің астарлап айтқан сөздерін жасырам, айтамын, соның авторын табу сіздердің еншілеріңізде. Төртінші кезең ол негізгі кезеңдердің бірі ойсалар. Тіл төңірегіндегі кейбір мәселелерді қозғап көреміз. Әлде бар, иә? Сол жайын айтатын болам. Жалпы түсінікті, иә? Дайын болсаңыздар, енді жаңа таныстырып өткен топтан бастайық, иә? Мақалдың басын айтам. Сіздер? Жалғастырасыздар. Дайын болсаңыздар. Шөлдің қамысы болмайды, жаманның? Наны болмайды. Наны болмайды. Намысы болмайды, жаңа бірінші дұрыс айттыңыздар. Енді қараңыздар. Сіздерге де енді алдағы уақытта, иә, хабарымыз енді басталды. Қысылмаңыздар, еркін кәдімгі жауап бере беріңіздер. Екінші мақалды айтамыз. Жапа шегіп жай жату жасықтықтың белгісі, ерте жатып кеш тұру пасықтықтың белгісі. Күтімі жаман ағаштың бітімі жаман. Жаман өзен өткел бермес, жаман кісі шалыс бермес. Ойланыңыздар, уақыт береді. Қалай жаман өзен өткел бермес, жаман кісі қарсыластап жауап бере ма? Білесіздер ма? Көмек бермес. Көпке? Ермес. Жақсы. Қабылдаймыз жауапты. Бейлі жаман кісіден көшет, өз асын? Өз ішет. Жасырып ішеді. Үндемес ауызда пәле бар. Екі ұртында? Шала бар. Қабылдаймыз. Бәрекелді, қошеметтеріңіз болса бар. Бірінші топты біттік, сәйкесінше екінші топ сіздерде кезек. Дайын болсаңыздар, тақыр жерге су төксең? Тайғақ болады. Не тайғақ болады? Жер. Жер тайғақ, жүруге? Жер тайғақ болады. Иә, соны толығырақ айтамыз енді. Жаманға сырыңды айтсаң? Тар жерде сырыңды шар. Тар жерде айғақ болады. Әшкере қылады, қандай да бір сырыңды. Атың жаман болса, қарын кетер, балаң жаман болса. Арын кетер. Жаманның ойыны жаман. Шошқаның ойыны жаман. Біртіне жауап берсеңіздер де болады. Қайта жауған қар жаман. Қайта шапқан жау жаман. Жаманның аттан? Құлағаны жаман. Құлағаны да жаман. Оған барлығы жаман. Жақсы, осымен ортақ мен көмегіммен бірінші кезеңді біз аяқтаймыз. Рахмет сіздерге. Қымбатты телекөрермендер, екінші кезеңде бізде тақырыптық мақал мәтелдер. Сіздерге достық туралы, өзара сондықтан да кетті уақыт. Бастаймыз. Қанша мақал тізесіздер, ол сіздерге қосымша ұпай болады. Ал сіздерге, қымбатты қыздар, білім туралы. Білім, оқу туралы.
бастамыз, е? Уақыт бітті. Белген мақалдар. Сіздер қанша өтердіңіздер? 10. Сіздер? 6. 6. Жақсы. Бірінші кезеңде сіздерден бастадық, енді сіздерден бастайық, е? Жақсы. Кім оқиды? Кезек-кезек. Оқу білім бұлағы, білім өмір шырағы. Оқу түбі тоқу. Оқу инемен құдық қазғандай. Оқу ортақ. Мың малың болғанша бір балаң ғалым болсын. Оқу ғылым, тілсіз мұғалім. Бір адам оқи берсін. Кітап сөйлемес білім ана. Мектеп кеме білім теңіз. Оқыда біл, ойнада күл. Ақыл тозбайтын тон, білім тосылмайтын кен. Жақсы, он мақал осылайша тізді, е? Енді кезек сіздерде достық туралы. Босқа бергенше досқа бер. Досы көпті жау алмайды, ақылы көпті дау алмайды. Жүз теңген болғанша жүз досың болсын. Дос жылатып айтады, дұшпан күлдіртіп айтады. Дос жаман айтпайды. Досыңа дау. Рахмет сіздерге. Осымен біз екінші кезеңді де аяқтаймыз. Үшінші кезеңде сіздерде белсенділік болады деген ойдамыз. Үшінші кезең бізде ұлылардан қалған сөз деп аталады. Жаңа айттым, е? Би шешендеріміздің сөздерін жасырам, соның авторын табу еншілеріңізде. Енді сіздерден бастайық. Тату болса ағайын жақын, ақылшы болса апайын жақын, бауырма болса інің жақын, инабатты болса келінің жақын. Тағы да екі минут беріледі сіздерге. Ақылдасып ап, нақты жауапты табуға мүмкіндік бар. Енді кезек сіздерде. Су алмайтын суат жоқ, тартылмайтын бұлақ жоқ. Құйрығы суда тұрса да, уақытысы жеткенде қурамайтын құрақ жоқ. Бұл өлең жолдарының авторы кім? Ақылда салсаң авторы болады сіздер. Біз дайын болады. Сеніңіздер ма? Иә. Тұра таттыңыздер ма? Жақсы, сендік. Екі минут уақыт шегерледі, болды, бітті. Кезек сіздерді дайынсыздар ма? Қараңыздар, мен бір оқиын, е, тағы. Тату болса ағайын жақын, ақылшы болса апайын жақын, бауырмал болса інің жақын, инабатты болса келінің жақын. Бұл? Қазбек. Қазбек. Жауапты осыдан кейін айтайын, е, қазір мына топтан сұрап алайық. Су алмайтын суақ жоқ. Суат жоқ, тартылмайтын бұлақ жоқ. Құйрығы суда тұрса да, уақытсыз жеткенде қурамайтын құрақ жоқ. Айтеке бидің сөзі. Егер де қателеспесек, бұл айтеке бидің сөзі деп ойлаймыз. Және де дұрыс таптыңыздар. Екі топта бізде дұрыс тапты. Құттықтаймыз сіздерді. Қошеметтеріңіз болса болады. Үш кезең бойы жақсы тартыс болды деген ойдамыз. Енді төртінші кезеңге біз аяқ басамыз. Төртінші кезеңде кейбір мәселелерді талқылап көреміз. Айтыңыздар, жалпы тек жастар ғана емес, қазіргі таңда, иә, тіпті кейде үлкендердің өздері орысша сөздерді қосып араластыра сөйлейтіндер кездеседі. Таза қазақша, таза орысша емес, араластырып сөйлейді. Бір жаргонмен, диалектілермен сөйлегенді сән көреді. Бұл мәселеде көптеп айтылып та жүр қазіргі таңда, жазылып та жүр. Сіздердің ойларыңызша осыған қалай тоқтау қоюға болады? Қалай осы күнделікті ауызекі сөйлеуде өзге тілден енген сөздерді қыстырғанды қоямыз, айтқаныңыз. Жеке ойларыңыз. Өздеріңіз осылайша сөйлейсіздер ме солай? Арасында кетіп қалады, е? Әлде бар. Орысша жаргондар айтқан кезде. Сәнге айналып барады жаргон деген нәрсе. Айналып қойған сәнге. Енді қалай ойлайсыздар? Өткені кезінде біз орыс мемлекетінің құрамында болғандықтан, былайша айтқанда советский союз еді, кеңес одағының құрамында болғандықтан, ол кезде көбінесе бізді орыс тілінде үйретуге талпынды. Көбінесе мектептерде орыс тілін үйретуді қолға алды. Осыларға қарай отырып, адамдар көбінесе қазақ тіліне қарағанда осы орыс тілін былайша айтқанда жақсырақ, мысалы, бізде қазақты жалпақ тіл деп сөйлеп жатады, ал орыс тілін жазба қағаз тілі болғандықтан ол өте инабаттылау. Секілді көрінеді оған, е? Ал негізі өзіміздің қазақ тілінде сөйлеген дұрыс деп ойлаймын. Әрине, өткені тілі жойылған ұлттың? Ұлты да жойылады. Өзі де жойылады, е? Енді дұрыс айттыңыз, пікір айттыңыз. Оған келсеміз, тоқтау қойға болады ма?
Осыған келісесіздер ме? Жалпы жастар қазір көп орысша араластырып сөйлейді, тағысын тағы деген нәрсені. Негізінде біз Қазақстанда көп ұлтты мемлекет болғандықтан, ұлтаралық тіліміз ол біздің орыс тілі болып есептелінеді ғой. Сондықтан бір-бірін түсіну мақсатында көбінесе орыс тілінде сөйлесіп жатады, пікір таласып. Жақсы, ал енді қазақ пен қазақта сөйлеп жатады ғой бір-бірімен. Негізі деген, ал енді қазақ пен қазақтың сөйлеуі ол мүлдем басқа мәселе болып келеді. Бала кішкентай кезінен балабақшаға барған кезден бастап оны қазақша сөйлетіп үйретсе, ол сол қазақша тілде сөйлеп, тек қазақша сөйлеп, солай дағдыланады. Иә, отбасында не көрсе, отбасында не шыққанда ұяда не көрсе, ұшқанда соны ілерсін дейді. Көбінесе қазіргі кезде балаларды орыс тіліне, былайша айтқанда акцент, сөйле акценті болмау үшін кішкентай кезінен балаларды орыс балабақшасына береді. Неге осы біз ұяламыз? Мәселен, сіздің есіміңіз? Жанерке. Сіздің есіміңіз? Сымбат. Сымбат. Аружан. Аружан. Ұлдана. Ұлдана. Ұлданаға келекше, біздің Ұлдана ой әріпі, о дыбысы жалпы біздің өзіміздің ұлтымызға тән. Дыбыстардың бірі. Енді қараңыздар. Орыс тілінде ешқашан сізді Ұлдана деп айтпайды. Ұлдана. Екпінді де ауыстырып жібереді, оны уға араластырып жібереді. Ал неге біз орысша есімдерді тура айтуға талпынамыз, сондай бір оны дұрыс айтпасақ па ұят көреміз. Осы бір құлдық сана бар секілді бізде. Яғни тау халықтар, қапқаздықтар деп айтады. Екпінді ешқашан дұрыс қоймайды. Дұрыс қою тиісті де емес олар. Өйткені өзінің тілі бар. Ал өзге тілде сөйлей алса, оқайтан мақтан тұтылу керек. Яғни ол артық тіл біледі. Өзінің тілінен бөлек артық тіл біледі. Ағылшын тілін біледі деген секілді. Осы бізде құлдық санадан қалай құтыламыз? Қаншама тұрамыз? Біреу келіп орысша сөйлесе, бәріміз соған орысша сөйлеп кетеміз. Рас па? Бар ғой бізде. Бар. Осыны қалай тоқтатамыз? Мысалы, 10 адамның арасына келіп, барлығы қазақ делік. Бір орыс адам келіп кірсе, барлығы 10 адам да орыс тілінде сөйлеп кетеді. Неге? Сол сіз айтқандай оймен келісемін. Негізі оны жою керек. Өйткені ол баяғы заман. Жақынпаздық па, қазақта бұрыннан қалып кеткен. Өзінің бұрынғы заманнан бастап олар орыс тілін жақсы меңгеруді талап еткен ғой ресейліктер. Егер де орыс тілін білмеген адамдарды тіпті адам деп санамаған. Қара халық деп есептейді. Сондықтан қазірдің өзінде орыс тілін қазақтар білу керек деп есептейді. Және ол минус дейміз ғой. Елбасы да дұрыс деп есептейді. Орыстың білгенде елбасы дұрыс деп есептейді. Өйткені біз артық тіл білсек, яғни қанша тіл білсең, оның өзіне ғана пайдасы бар, зияны жоқ. Бірақ өз тіліңде сөйлеу керек. Қазақстанда тұратын өзге ұлт елдері қазақ тілін білу міндетті деп ойлаймын. Сол кезде біз олармен қазақша сөйлесеміз. Сыйлауы тиісі. Қазақ жерінде тұрып жатыр. Біздің тілді сыйлауы керек, сол тілде сөйлеуі керек. Сол кезде бізде олармен. Біз айтып өткенде ол психологиялық тұрғыда қалыптасып қалған нәрсе сияқты да орысша сөйлеу. Енді ойлаймыз, тәрбие бергенде өз тілін білу ол парыз деп түсіндіру керек. Елбасы жақында мақаласын жариялады. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты. Ол бағдарламалық мақала бізге құжат болды. Яғни болашаққа деген нық қадам үшін. Оның ішінде 2025 жылға дейін елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев латын қарпіне көшу туралы, көшіп біту туралы нақты тапсырмалар берді. Енді осы қоғамда қызу талқыланып жүр. Сіздердің де ойларыңызды білу біз үшін маңызды. Өйткені қоғам сол халықтан тұрады, халықтың ойы пікірі маңызды. Енді қараңыздар. Бірінші мәселе, үлкен кісілерге, аға буындарға қиындық соқтыруы мүмкін. Яғни біз латын тіліне көшпейміз, ең бірінші осы мәселені қарап алайық. Латын тіліне көшпейміз, латын қарпіне, әріптеріне, яғни таңбалауына көшеміз әшейін. Бір-бірімен қарым қатынасымызда, оқу білімімізде осы латынша, латын қарпін бізге қиындық тудырмай ма? Қалай ойлайсыздар? Жастарға? Жоқ. Өйткені біз орыс тіліндегі әріптерді пайдаланған кезде біздің қазақтың төл дыбыстары бар. Ал орыс тілінде біз ол әріптерді пайдаланбаймыз ғой. Латын әріпінде екі әріп, үш әріпті біріктіру арқылы қазақтың бір әріпін шығарамыз. Жақсы. Және де ол ешқандай қиындық тудырмайды деп ойлаймын. Бірақ айтқаныңыз дұрыс әрине, үлкен кісілерге қиындық тудыруы мүмкін. Бірақ енді
мысалы, талпынса, ол тілді алып кетуге, онда бәрі де мүмкін деп ойлаймын. Ал жастар міндетті түрде алып кетеді, өйткені жастар қазіргі кезде ақылды болып саналады. Одан бөлек ағылшын тілінде бірінші кластан бастап, сөздің ашығы осында, бір-бірімізбен хат алмасқан кезде де ағылшынша осы әріптерді, яғни латын қарттерді есептесек болып, көп бір-бірімен жазсамыз, хабарлама алсамыз, оңай бізге, еру оңай. Жақсы, бұл мәселеде қиындық тудырмайды деп ойлаймын, ең бастысы осы бізде. Оқу, іздену, бір-бірімізге байланыста, хат алмасуда жастарға қиындық тудырмайтын ол анық. Бұл мәселені шешіп алдық. Жақсы, енді қараңыздар, үш тілділікті алайықшы. Биыл соңғы жыл Таразда үш мектеп бар, үш балабақша бар. Үш балабақшада үш тілде оқытатын эксперименталды түрде жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Енді қалай ойлайсыздар, өздеріңіз жеке пікірлеріңіз. Сәби кішкентай 4 жасында, 5 жасында балабақшаға барады, ол жақта үш тілде үйретеді. Пікірлеріңіз дұрыс емес? Дұрыс емес. Өздеріңіз позицияларыңызды ұсынсаңыздар. Менің ойымша ол дұрыс. Өйткені 4-5 жасар бала енді ғана дұрыс сөйлеу манерасын үйреніп келе жатқан бала. Олның миы да толық жұмыс істейді, сондықтан ол қазақты да, орысты, ағылшын әріптерін оңай меңгереді деген ойда. Бала шатасады ғой. Шатаспайды егер... Жақсы. Егер бір сөзді қазақша, және де оның қасында бірден орысша, ағылшынша айтсан, ол соны бірден жаттап алады да, сол сөзді үш тілде уже біліп тұрады. Әрине, ол оны үйренеді, бірақ бала ең алдымен өзінің қазақ тілін меңгеріп алу керек. Тіл тек қана ауызша ғана емес, ол жазбаша да өтіледі. Ал 4-5 жастағы бала қазір қайсы біріне қолына қалам ұстатсаң жазып отырады. Ол бірінші оның грамматикалық тұрғыда білу керек ол тілді. Содан соң барып ол орысшаның да грамматикасын және ағылшыншаның да грамматикасын білу керек. Оны кейіннен үйрене алады. Үш тілді денесесең ол шатасады. Жоқ, алдымен сөйлеп үйренсе ол... Өзінің отбасында қай тілмен сөйлеседі, ол бала сол тілді толық меңгереді деген ойдам. Өйткені қазірдің таңда үш тілді бала бақша болса, үш тілді мектепте бар. Бала бақшадан кейін мектепке барса, оның грамматикасында басқасында үйренеді деген ойдам. Ой, қай ойлайсын? Я, мен ойларға келсемін, ол дұрыс деп ойлаймын, бала бақшада үйреткен. Себебі бала бақшадан бастап үйренсе, баланың болашағы жарқын болады деп ойлаймын. Осы жерде бір факт келтіріп өтейін. Бір-бірлеріңізге қандай да бір қарсылық емес, енді қараңыздар. Жапон халқын алайық. Жапон халқында бала толысып білісіп болғанша, яғни 10 жастан асқанша, тек қана ана тілінде үйретеді. Толық осы ана тілін игерді дегеннен кейін өзге тілдерді үйрете бастайды. Бірақ Жапон халқы экономикалық тұрғыда, даму тұрғысынан ешкімнен қалған жоқ, алда келе жатқан мемлекеттердің ішінде. Осыған ойларыңыз дұрыс па? Менің ойымша ол дұрыс, өйткені ең алдымен өзің тілімді меңгеріп алуың керек, ал артынша басқа тілдерді қоса аласың. Яғни бізде қазақ айтады, өзге тілде ойлау қауіпті бізге. Өзге тілде ойлау қауіпті, қорыту, ой қорыту қауіпті. Бірақ енді қараңыздар, енді түсіндіре өтейін. Бала бақша ол жақта үш тілде өткенімен біздің ана тілімізді, біздің дәстүрімізбен бізге тән ұлттық дүниелерімізді өзге тілде үйретеді. Яғни ағылшын тілін үйретсе, ағылшын тілін үйрету деген ағылшындардың тарихын зерттеу емес. Өзіміздің тарихымызды, өзіміздің дәстүрімізді тек өзге тілдерді жеткізіп үйретіп жүр. Енді былай айтқан кезде әлде эксперименталды түрде. Бірақ ол жерде әрине баланың санасына байланысты, яғни алғыр болады, кейбір алғыр болады, полиглот болу мүмкін болашақта, тез игеріп кету мүмкін. Яғни үш қана бала бақша болғандықтан шектеулі, көрдіңіздер ме, қанша бала бақша бар, үшеу. Яғни ол жаққа таңдалып балалар алынады деген сөз. Қаншалықты дұрыс, қаншалықты бұрыс, оны өзінің уақыты көрсетеді деген ойдамыз. Құрметті телекөрермендер, міне 4 кезеңді де біз аяқтадық, яғни қорытындылауға келетін болсақ, бүгінгі ең біріншіден келген қонақтарымыз өзінің белсенділіктерін барынша танытты, сіздерге алғыс білдіреміз. Оң жағымда менің нөмірі 12-ші мектеп гимназиясынан келген Тараз қалалық және 43-ші орта мектебінен келген оқушылар. Белсенділіктеріңізге алғыс айтамыз. Болашақта енді үлкен мамандық иесі, еліміздің тірегі болатындай, үлес қосатындай
азаматшылар боларыңызға тілектеспіз. Енді жаңа айта өтейік, бірінші кезеңде тең аяқталды, екінші кезең махалда. Сіздер басымдыққа ие болдыңыздар сәл. Үшінші кезең бірде жауап бердіңіздер, төртінші кезеңде. Енді сәл басымдық мына жаққа беретін болсақ, яғни біз кезеңді жалпы төрт тур бойынша тең деген нәтижемен аяқтаймыз. Енді бұл жерде сайысты ұната бермейтінім өз ара өшпенділік пайда болмасын. Өз ара бір-бірімізді басып кету жарыс ретінде қалады, болды. Ал өмірде біз басқашамыз. Бұл жерде айтқан кезде барлық айтатындай достық жеңді. Солай ғой? Рахмет сіздерге. Қымбатты телекөрермендер, осымен біздің кезекті хабарымыз аяқталды. Апта айналып жүздескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.